2021 жылғы 1 қаңтардан бастап кіру декларациясы мемлекеті қызметшілер мен оларға теңестірілген адамдар сондай-ақ олардың жұбайлары тапсырды. Екінші кезеңде 2023 жылы мемлекеттік мекемелер мен квазимемлекеттік секторлардың қызметкерлері сондай-ақ олардың жұбайлары тапсырса, үшінші кезеңде 2024 жылғы 1 қаңтардан бастап декларацияны заңды тұлғалардың басшылары мен құрылтайшылар, яғни қатысушылары да дара кәсіпкерлер сондай-ақ олардың жұбайлары тапсырады. Төртінші кезеңде 2025 жылғы 1 қаңтардан бастап азаматтардың қалған санаттары, мысалы жеке құрылымдардың қызметкерлер, зейнеткерлер, үй шаруасындағы әйелдер, студенттер және басқалары ұсынады. Ойымша, что нужно указывать в декларации? Жалпыға бірдей декларациялау жүйесі барлық азаматтардың шелке тұлғаның барлық шетелдік активтерін жылжымалы жылжымайтын мүлкін көрсететін активтері мен міндеттемелері туралы декларация беруінен тұрады. Олар шетелдегі жылжымайтын мүлік және көлік, шетелдік банктегі ақша 3,5 миллион теңгеден жоғары, шетелдік компаниядағы қатысу үлесі, бағалы қағаздар, сандық активтер, үлестік қатысу шарты, инвестициялық алтын, құйма алтын, зияткерлік меншік және авторлық құқық объектілері. 34,5 миллион теңге немесе 10,000 айлық есеп көрсеткішінде шегіндегі қолма-қол ақша. Басқа тұлғалармен нотариалды куәландырылған қарыз шарттары құны 3,5 миллион теңгеден асатын басқа мүлік, қалауы бойынша әрине мәдени құндылықтар, зергерлік бұйымдар, асыл тұқымды жануарлар және тағы басқа. Бағалауды декларацияны тапсыру мерзіміне дейін, яғни 2024 жылға 15 қыркүйектен кешіктірмей жасау керек. Займов физических лиц перед другими лиц. Декларация 2024 жылғы 15 қыркүйекке дейін тұрғылықты жері бойынша тапсыру қажет. Декларацияны салық төлеуші кабинеті, электрондық үкімет веб-порталдары, Есалық, Халық банк, Центр кредит мобильді қосымшалар арқылы ұсынуға болады. Сондай-ақ азаматтар декларацияны қағаз жеткізгіште пошта арқылы келу тәртібімен ұсынуға құқылы. Ботагөз Мұратқызы, Аян Ертаев, Арлан Исаков, ТВК, Алтай телеарнасы.